Армысыздар әлеуметтік эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Жаңа оқу жылында бірінші сынып оқушылары ғана толық оқулықпен қамтамасыз етіледі. Ал тегін тамақ аз қамтылған отбасылардан шыққан балаларға ғана тиесілі. Мектептерде бірыңғай киім үлгісі болады. Осы және басқа да жаңашылдықтар жайлы бүгінгі жаңалықтарымызда. Теміртауда 25 жастағы жігіттің көзіне тапаншадан оқ атқан екі күдікті ұсталды. Апталдай азаматты қинап мүгедек еткендер тергеу изоляторына қамалды. Қарағандыда тамыздың 11-23 аралығында Ұлттық Ұлан қолбасшылығының республикалық әскери оқу-жаттығу ұйымдастырылды. Онда еліміздегі 4 өңірлік әскери қолбасшылығынан офицерлермен келісім шарт бойынша қызмет атқаратын әскерилер жиналған. Қарағанды мектептерінде бастауыш сынып оқушылары үшін тегін тамақ болмайды. Ал оқулықпен тек бірінші сынып оқушылары ғана мемлекет есебінен толық қамтамасыз етіледі. Бұл жөнінде білім басқармасының жетекшісі Асқар Аймағамбетов мәлімдеді. Мемлекеттік қызметкер облыс мектептері жаңа оқу жылына толық дайын екендігін жеткізді. Білім ошақтарындағы жөндеу жұмыстары да мәресіне жеткен. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков мектептерге 15 қыркүйектен қалдырмай отын мен көмір жеткізіп беру керектігін тапсырды. Срокта 15 сентября обеспечить высшее образование подготовку угля в объеме необходимом для прохождения всего забитого сезона. Биыл тегін тамақпен көпбалалы отбасылардан шыққан оқушылар мен әлеуметтік қорғалмаған отбасы мүшелері ғана қамтамасыз етіледі. Олардың саны облыс бойынша 15 мыңға жақын. Ал қалған ата-анаға мектепшілік түскі ас үшін әдеттегідей өз қалталарынан ақша шығаруға тура келеді. Оқулықтарда барлығына бірдей жете бермейді. Бірінші кезекте кітаптар мен бірінші сынып оқушылары қамтамасыз етіледі. Мектеп табалдырығын алғаш аттағандар жаңа бірыңғай бағдарлама бойынша білім алатын болады. Ал қалған оқушылар бар оқулықты бөліп алады. Кітап жетіспеушілігі әсіресе қараған Жезқазған және Қаражал қалаларында үлкен мәселе болып тұр. Обеспеченность учебниками учащихся первых Бірінші 11-ші сынып оқушыларының мектеп кітапханасының қорынан кітаппен қамтылуы 99,1% құрайды. Биыл жетіспейтін кітаптарды сатып алу үшін керекті қаражат көлемі 829 миллион теңге. Аудандық және қалалық бекіткен бюджет 790 миллион теңгеге жуық. Бұл қажетті соманың 96%. Жетіспейтін қаражат 39 миллион теңге. Мектептерде жөндеу жұмыстары жалғасып жатыр, алайда бұл шаралар 1-ші қыркүйекке дейін мәресіне жетеді. Облыстың 250-ге тарта мектебі төтенше жағдайлар департаментінен ескерту алған. Ақтоғай ауданындағы 3 мектептен басқасы барлығы да олқылықтарды жөнге келтірген. Сондай-ақ аймақта Бұқар Жырау мен Қарқаралы ауданында 3 мектеп жабылған. Тағы 2-і оңтайландырылатын болады. Ал бірнеше мектепті қайта құруға шешім қабылданды. 1-ші қыркүйекте облыс мектептерінде 183271 оқушы бастайды. Оның ішінде 23030-ы мектеп табалдырығын бірінші рет аттайды деп жоспарлаймыз. Бұл алдыңғы жылға қарағанда 2000-ға артық болады. Жаңа оқу жылына жалпы білім беретін мектептер желісі 526-дан 523 бірлікке қысқарып отыр. Оқушы болмауы себебінен Бұқар Жырау және Қарқаралы аудандарында 3 бастауыш мектеп оңтайландырылды. Және де білім бөлімдерінің мәліметі бойынша тағы 2 бастауыш мектепті оңтайландыру және 2 орта мектепті негізгі мектеп ретінде қайта құру жоспарланып отыр. Аймақ басшысы барлық мектептердің дайындығын мұқият қадағалап шығуды тапсырды. Біздің облысымызда мектебі жоқ 99 елді мекен бар. Бұл ауылдардың балаларын мектепке жеткізу ата-аналар үшін қиындық туындырмауы керек. Сондай-ақ облыс әкімі жетекшілерге жөндеу жұмыстары аяқталмаған орындарда мектеп оқушыларын қауіпсіздігін қамтамасыз етуді тапсырды. Жөндеу жұмысы барысында оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Ал қазан айына дейін отын көмір жеткізіліп, білім ошақтары жылыту маусымына толық дайын болуы тиіс. Ағымдағы оқу жылында мектептерде бірыңғай киім үлгісі енгізілмейтін болды. Әр білім беру мекемесі мектеп киімін үлгісін өзі таңдайтын болады. Асхат Аймағамбетов облысымыздың барлық мұғалімдері біліктіліктерін арттыру курстарынан өтетіндігін айтты. Бүгінгі таңда ағылшын тілін меңгеру үшін кей педагогтарды шетелге жіберу жоспарланып отыр. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Теміртауда 25 жастағы жігіттің көзіне тапаншадан оқ атқан екі күдікті ұсталды. Апталдай азаматтық қинап мүгедек еткендер тергеу изоляторына қамалыпты. Ал зардап шеккенін өзі қазір ауруханада жатыр. Ашы суға сылқия тойып алған бір топ жігіт Бекзат Сүлейменовтың көзіне травматикалық қарудан оқ атқан. Бұнымен тоқтамаған азаматтар бірнеше сағат бойы кәуап пісіретін темір спарамен азаптаған көрінеді. Ал соққыға жығылған 25 жастағы Бекзат бұзақылардың ешқайсысын танымайтынын айтады. Көзіме оқ атқаннан кейін жерге құлап түстім. Сөйлесейік деп айтуға да үлгермедім. Темірмен басымнан аяғымнан қатты ұрды. Кімнің ұрғанын бірақ білмеймін. Бекзаттың қасында болған жолдасы абырой болғанда зардап шеккен жоқ. Дер кезінде қашып үлгерген ол полиция қызметкерлерін шақыртқан. Қазір қос күдікті темір торға қамалыпты. Бұзақылардан айғақ заттар да тәркіленген. Ал Шахтинск қаласында жол жиегіндегі белгі көлік жүргізушісін жолдан тайдырды. Қатты жылдамдықпен жүйткіген темір тұлпар иесі жол белгісін қағып аударылып қалған. Абырой болғанда бәрі аман. Жол көлік оқиғасы бейне бақылау камераларына түсіп қалған. Мұнда көліктің қатты жылдамдықпен әуелі жол белгісіне соғылып, екінші темір тұлпарға соғыла жаздаған анық көрігі болады. Айта кетейік, жан түршігерлік апат Тұсауа қала әкімшілігінің қасында орын алған. Полиция қызметкерлері ешкімнің тіпті көлік ішінде болған адамдардың да зардап шекпегендігін айтады. Дәрігерлердің көмегіне жүгінгендер де жоқ. Апаттың болғанын растаймыз. Ешкім жедел жәрдем шақыртқан жоқ. Тек полиция қызметкерлері екі адамды куәландыруға әкелді. Бірақ қандарында ішімдік байқалмады. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс. Арнамыздан алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қаламызда өткен сенбі күні жәрменке болып өтті. Онда азық-түліктер базар бағасынан 20% арзанға сатылды. Шара аясында 6 сауда орны қамтылған. Бұл сауда орындарында жергілікті шаруашылықтар мен кәсіпорындардың тауарлары шығарылды. Бүгінде базар мен дүкендерде тауарлар жаппай қымбаттап кетті. Сондықтан қымбатшылықтың алдын алу мақсатында қала әкімдігінің қолдауымен жәрменке ұйымдастырылуда. Жәрменке шаһарымыздың 6 ауданындағы сауда орындарында, қала ішіндегі юбилейный дүкені, оңтүстік шығыста бұрынғы Гринмарт және ескі аэропортта Отау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде өткізілді. Мұнда бәрі бар. Әні көкөністер де бар. Мен бұрыш басқа да көкөністермен қоса шай сатып алдым. Бәрі табиғи өнімдер. Бізге бағасы да сапасы да ұнады. Ал өзім шұжықтар әкелдім жәрменкеге. Жәрменкеде жергілікті кәсіпорындар мен шаруашылықтардың тауарлары мен өнімдері саудаға қойылған. Сауда орталықтарында өз өнімдерін ауылдан арқалап келген жандар да тауарларын салықсыз өткізіп мәресере болды. Онда ет, сүт, жұмыртқа, шай, көкөніс, жеміс жидек сияқты азық-түліктер мен мектеп құралдары да базар бағасынан 15-20% арзан бағамен тұрғындарға ұсынылды. Да, вот у нас проводится каждые 4 недели вот ярмарка. Мені әрбір 4 аптада жәрменке өтеді. Біз әр жәрменкеде шамамен 150-200 келдей шай өткіземіз. Осында шаралар жиі болса, бізге де халыққа да пайдалы әрине. Мұнда елге ыстық, тегін шай ұсынып, өз өнімдерімізді көрсетеміз. Қала әкімдігі арзан өнімдер саудасын тамыздың 20-27-сі және 42 айында 3-10-17-24-ті сенбі күндеріне жоспарлауда. Аталмыш шараға қала ішіндегі сауда орындарымен қоса Пришахтинскідегі орталық, Сұрыптауда Феникс және Майқұдықта ғасыр коммуналдық базарда қамтылады. Жаңабек Нарф, Исламбек Оспан, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда тамыздың 11 мен 20 аралығында Ұлттық Ұлан қолбасшылығының республикалық әскери жаттығу ұйымдастырылды. Онда еліміздегі 4 өңірлік әскери қолбасшылығынан офицерлермен келісім шарт бойынша қызмет атқаратын әскерилер жиналған. Шара аясында радиациялық қарудың зардаптарын жою жағдайында оқу және далалық жаттығулары өткізіліп жатыр.
Ұлттық Ұлан қолбасшылығының заманауи химиялық, биологиялық, радиациялық қарулардан болатын апаттардың зардаптарын жою жаттығу 4 жыл қатарынан бері ұйымдастырылуда. Мұнда оқу және практикалық шаралар өткізіледі. Тамыздың 11-13 аралығында әскерилер заманауи техникалар жайында дәрістерге қатысып, оқып жаттығып үйренді. Нағашыбай Байларов Ұлттық Ұланның оңтүстік әскери бөлімінен келген. Нағашыбек дала полигонында радиациялық құтқару және зардабын зерттеудегі КЗО жарысынан бірінші орынды иеленді. КЗО аттым, КЗО жарысынан. Ол жерде озық емес полностью виде комбинезон дейді ғой, 3B. Сол норматив бірінші, содан кейін сразу көліктен құралдарын шығарып, газон тығып, атуға болу керек. Содан кейін эстафетамен жүріп, келесіне жүгіріп, антайға керек. Солдан жаңа бірінші болып келдім. Оқу жаттығу барысында бір жылдың құжаттары тапсырылып, оқу әдістемелердің құрылымдары түсіндірілді. Сондай-ақ басшылық қызметтің дайындығы көрсетіліп, жаппай жаттығулар жасады. Биылғы практикалық оқу-жаттығу Қарағандыдағы орталық аймақтық 52-89 әскери бөлімінде жалғасуда. Мұнда әскери және химиялық машиналармен жұмыс істеу көрсетілді. Оқу-жаттығуға 41, жалпы далалық жаттығуға 120-дай адам қатысқан. 21 арнайы техника жұмылдырылды. Бұл жерде біз бірінші күннен бастап тек қана офицерлермен оқу-жаттығу болды. Оқу-жаттығу болды 3 күндік. 3 күн одан кейін барып далалық жаттығуларға кірісіп кеттік. Келісімшарт қызметкерлерінің жиынынан кейін далалық жаттығуға кірісіп кеттік. Офицерлер 11 кезеңдік жаттығулар жасап, 4 аймақтық әскери бөлім өзара сайысты. Шара соңында әскерилер, полицейлер, құтқарушылар жаппай далалық жаттығулар өткізбек. Полигондық жұмыстардың қорытындысы шығарылғанда жеңімпаздар Ұлттық Ұланның жоғары қолбасшылығының жарлығымен, дипломмен және кубокпен марапатталады. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елімізде 2003 жылдан бері тамыздың 3-ші жексенбісі спорт күні болып бекітілген. Шара аясында өнердің дене тәрбиесі саласына еңбегі сіңген жандар мен спортшылар марапатталды. Сонымен қатар ара 2016 спартакиадасы да ұйымдастырылды. Сол сайыстардың жеңімпаздарына да бағалы сыйлықтар тапсырылды. Мереке қарсаңында веложарыс, жеңіл атлетика, роликті конькиден және жасөспірімдер арасында шағын футбол жарысы өткізілген. Салтанат жиында осынау жарыс жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталды. Сондай-ақ өңір спортының дамуына еңбек сіңген бапкерлер мен спортшыларды қала басшылары құттықтады. Спорт мейрамы қала әкімдігінің қолдауымен ұйымдастырылды. Қазақстан Республикасының спорт күніне орай жыл сайынғы облыстық ара 2016 спартакиадасының жеңімпаздары және де қаламыздың спорт қауымдастығын сонымен қатар спартакиадаға үлкен үлесін қосқан спорт саласында жұмыс істейтін тұлғаларды құттықтау мерекесі өтуде. Бүгінгі шарамызда қаламыздың көптеген спорт саласындағы адамдар қатысуы. Тамыздың 17-23 аралығында аула клубтары мен шағын футбол жарысы 12-ден бастап 18 жастан жоғары жасөспірімдер арасында 3 топқа бөлініп ұйымдастырылды. Сайысқа 58 команда қатысқан. 18 жастан жоғары командалар арасында Челси тобы 1-ші орынды иеленді. Жеңімпаздар 100 000 теңгелік жүлдені қанжығасына байлады. Нашей группе было 3 команды, включая нас. Біздің топта 3 команда болды. Финалда 2 командамен ойнадық. Біздің футбол алаңы Шалғымы концерт залының қасында орналасқан. Сонда үнемі ойнаймыз. Түрлі жарыстарға да қатыстық. Болашақта да сайыстарға қатысып, жақсы ойын көрсетеміз деген ойдамын. Қарағандыдан шыққан спорт саңлақтар талай додалардан топ жарып жүр. Сондықтан спортшылардың мерекесі Қарағандыда дәстүрге айналған дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Оралдық Ақжайық футбол клубы Шахтер командасымен кездесіп, қарағандылықтарды өз алаңдарында әбігерге түсірді. Кеншілер командасы қарсыластарынан 0-1 есебімен жеңіліп қалды. Оралдықтар ойын барысында еліне 3 ұпай еншілеп қайтты. Екі клубтың ойыншыларында бұл жолы жаңа бапкерлер дайындаған. Ақжайық командасында легионерлер чилилік Матиас Рубио мен нигериялық Майкл Одибеде өз шеберліктерін көрсетті. Ойын барысында екі жақтың футболшылары да қаншама мүмкіндіктер текке жіберді. Матчтың 10-ші минутында оралдық команданың капитаны Мирам Сапанов Шахтердің қақпасын көздеген, алайда мүлт кетті. Мақсат Байжанов лешала 6 минуттан соң оралдықтардың қақпасына қауіп төндіргенмен, бірақ та қорғаушы ол соққының бетін қайтарып үлгерді. Шахтердің бас бапкері Алексей Еременконың айтуынша, қарағандылықтар бұл жолы өз дәрежесінде өнер көрсете алмады. Мы хорошо играли, немножечко не хватало нам. Біздің ойыншылар бұл сайыста бір-біріне пас беріп жаман ойнаған жоқ. Бірақ бірінші таймның соңында сәтті мүмкіндіктерді жіберіп алды. Ал олардың қақпашысын кереметтеп айта алмаймын. Ондай қауіпті сәт болған жоқ дер едім.
Ал экинчи таймда 57-чи минуттагы сәт ойын барысын кілт өзгертіп жіберді. Шахтер командасының ойыншысы Мирослав Лечичи қарсыласын шалып құлатқаны үшін төреші оралдықтарға пенальтиден гол соғуға рұқсат берді. Фредди Карнел 11 метрден айып добын соғып гол салды. Осы жалғыз гол ойынның тағдырын шешіп 1-0 есебімен матч аяқталды. Ал Ақжайық командасының бапкері ойынның өте күрделі болғанын мойындады. Алайда шәкірттері әрбір сәтті тиімді пайдалануға тырысқан. Тяжелая, сложная была игра. Екі командаға да ауыр қиын болды ғой деп ойлаймын. Біздің ойыншылар қаншама шабуылдар тойтара білді. Әрине Шахтер де бізде сайыс барысында кейбір сәттерді қолдана алмағанымыз рас. Сонда да бізге гол соға мүмкіндік болғанына қуаныштымын. Шахтер Ақжайықтан жеңілген соң 10-шы орынға бір сатыға төмен түсті. Қарағандылықтардың келесі матчы Қостанайда жалғасады. Онда жергілікті команда Тобылмен кездеседі. Жаңабек Наров, Исламбек Успан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, жаңалықтарымыздың соңында 23 тамыз күні Қарағанды облысы бойынша қауіпті дауыл болатындығын хабарлаймыз. Қазгидромет мамандарының мәліметіне сай, 22 тамыздан 23 тамызға қараған түні облысымыздың солтүстігі мен батысында ауа температурасы 1 градустан 3 градусқа дейін төмендейді. Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті аймақ тұрғындарына абай болуды ескертеді. Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Амандықта жүзгенше.